ArcelorMittal Теміртау компаниясына жүргізілген тексеріс қорытындысы белгілі болды. 2 айдан астам уақытқа созылған жұмыстар нәтижесінде прокурорлар 5000 бұзушылықты анықтаған, оның 2000-ы шұғыл түрде реттеуді қажет етеді. Тексеріске былтыр 90 айында Абай шахтасындағы апат түрткі болды. Кен орнында 6 генші газға уланып, жер астында қаза тапқан еді. Жалпы өткен жылдың қорытындысына сәйкес, ірі кәсіпорынға тиесілі шахталарда 42 адам зардап шегіп, 9-ы қайтыс болған. Құзырлы орган өкілдерінің сөзінше, апаттардың жиілеуіне тозығы жеткен құрылғылар себеп, кейбірінің пайдаланғанына жарты ғасырдай уақыт болған. Соңғы 10 жылда өндірісте 300-ден астам адам қаза тапты, 5147 адам жарақат алды. Жұмыскерлер қарапайым гигиеналық құралдармен қамтамасыз етілмейді. Облыс прокуроры кәсіпорын басшыларының барлық қажетті шараларды қабылдауды талап етті. Және уәкілетті органдардың назарларын еңбек заңнамасын бұзушыларға қылмыстық жауапкершілікке тартуға дейін қатаң шаралар қабылдау қажеттігін не аударды.